Хей, салам, достар, қалайсындар? Бүгін мен дейтін жай ғана влог чанске түсіретін боламын. Мына жерде бір мысық жүр, қазір мен осы мысықты өз үйіме апарамын. Бұл мысық тек қана офиста өскен, достар. Үйге апарып, қазір реакциясын көретін боламыз басқа мысықтармен қандай реакция болатынын, достар. Мысықты осы сеткаға кіргізетін боламын. Сетка дейма, қалай аталады, қарычы, мен үй деп айтамға. Ал мысық, кіреміз мынаған кел. Бір қолмен қолданудан офт болып кететін болдық, достар, телефонды. Сегіз бір қолмен қолдан жүрем. Ал, кір, давай. Давай, давай, өзі кіру керек. Итереміз, итереміз. Итер жүреміз. Давай, еше, кір. Все, біздер дейтін қазір үйге барамыз. Бұл мысық даланы көрді ма? Білмейді екен, шынды екенші. Дала көрмеген мысық қол бұл. Қараңыздаршы, түрін қараңыздаршы, достар. Паника, шок болу атырға. Қайда алып бара шатсындар, мені еме қайтарыңдар. Мен еймде болым еледі, деп тұрға. Ал біз бұл мысықты қазір басқа үйе бара жатырмыз. Ауға бара тұрқынақтыра қайтатын болсақ. Хоу, I feel good. Чо там, Миша, қалай? Машина ұнап атырма, лехам менің, лехам. Қараңыздар, достар, әне жерде кімнің суреттері тұр қазір көрсетемін. Абу Насыр Аль-Фараби дейді, ебой. Ал, ауылға келдік. Мысықтың бірінші реакциясы. Кімге қарап тұр? Аяқтағы, Тузикке қарап тұр. Тузик жатыр әне жерде. Не істеп атқан білмеймін. Жота, Миша, қалай екен дала деген күшті мекен. Далаға почти бірінші рет шығып тұр бұл мысық дейтін. Дала көрмеген ғо. Дәу ғана, жүндері әші. Жаман дауыс шығарады. Мама, қорға тұрмен, дәу мұсықта, мама. Мұнау үші білмейді. Мұнау жүнге батыр мұнау. Вай. Жет, жет, қаз. Дым сен алыпқан жоқ. Қорған бұл мұна дәу құл сөйлесі. Кесе. Кесе, кесе. Той. Кесе кішкенте, кішкенте, ол кішкенте. Дым бірмейді, дым бірмейді. Хе-хе-хе, жота, Миша. Жаңадан келген қона ұнамады-ау деймін саған, я. Сөйші батырға етер. Тузик екеуіне ұнамады, Тузик қолады оны. Мен қолымен көтеріп қалдым, әйтпесе тістеп алатын еді, но оңбаған десе. Ал мысық болса ырылдап-ырылдап. Бұл тістейін деп атқан жерден бұл мысық далаға шығар жіберді. Қазір анау мысық үйде жүр, бұл екеуі далада жүр. Екеуі, екеуі дейтін банда бұл екеуі бар ғой. План құрастырып отыр, қазір анау мысық шықсын. Тістейміз дейді. Отсын қарасы, отсын өзіне мән бар дейсің. Бұл су ішіп жатыр, шөлдеп қалды ғой. Құлан сияқты. Қаладасың ғой, ата, қаладасың ғой. Динараны алып ағамыз, короче, Динара, достар. Мен 1 миллионға жеттім ғой, соған байланыстандай торт жасап берейін деп атыр маған арнайы. Қандай торт, торттың аты? Молочная девочка. Молочная девочка, двухэтажный дима, короче, көреміз тема торт болады. Қашан дайын болады ол? Бүгін кешке дайын болады дейді. Ебой, міне заттарын бәрін алып алып, артта жатыр. Қазір негізі содан кейін анау бір подписчикті қуантсақ па деп отыр. Бір подписчик келіңдерші деп жазып жатыр екен, соған барып қуантып қайтайын деп атыр, ғой. Ал қазір сол жаққа жеткенде кездесеміз, достар. Біздер қайда екенімізді білесіздер ма, достар? Қараңыздар, уау, кинодамыз. Жай ғана кинода емес, автокинотеатр. Ебой, жан-жағымызда машиналар тұр. Өкінішке орай сіздерге көрсете алмаймын, қап қараңғы өйткені. Тек қана экранды қарап отырамыз осылайынан. Тема. В общем, қысқасын айтқанда, достар, әңгіме деген бұлай. Динараның торты дайын, міне тұр. Уау, Нұр Ченел, 1 миллион. Базар жоқ. Рахмет Динараға, көп-көп достар, қараңыздар. Міне двухэтажды, бірінші этажды, екінші этажды, мынау деген шоколад. Әлішім тема, молочная девушка деп аталады екен. Жүгір құнан болмайды ғой, бітті ғой болды. Ты чё? А,
Ал достар, қалай? Торт ұнады ма? Егер де торт ұнаса, комментарияға жазып өтіңіздер. Динараға көп-көп рахмет. Осындай торт жасап берген үшін маған. Все. Мен мына жақта распаковка жасайын деп атырмын достар. Қараңыздар. Дәу, коробка. Ішінде не бар деп ойлайсыздар? А, қазір анықтаймыз. Қане камера. Бух. Леново дейді. Кейбіреулер уже біліп қойған шығар не бар екенін, иә? Ашамыз достар, өз-өзіме кішігірім подарка деп айтайын десем, кішігірім подарка емес бұл. Мынандай подарка, мынандай, мынандай, мощный, сочный, точный. Ал көрейік достар, о май гуднес, ашылып атыр, коробкасының өзі. Біраз нәрсе ғой мынау дейтін, хопана, ашамыз. Оу, мынау дейтін, мынау, блок питания. Мама, блок питаниясының өзі. 230 ватт дейма. Че за дастиш фантастиш. Я, достар, көп сөзі блок питания деген соң бұғанда кетсе ғой, бұның ішінде не бар екен. Қараңыздар. О май гуднес. Қазір бұны тұрып распаковать етпесек болмайын деп тұр, оны қандайсыз болайын деп тұр. Былайынан аламыз. Және де былайынан шығарамыз затты. Ойбай, достар. Қопалы болмақыр бұл жерде распаковка жасаймын. Жарайды, коробкасының былайынан креслоға отырғыз қойып, креслоға отыра берсін, коробкасы демейді. Че, нормалды ма коробка? Все, отыра берді. Ал, енді мына ішіне зат шығарамыз, қараңыздар. Ба-бам! Енді, не алдымен шықпай? Бам-бам-бам! Легио! Бұл дейтін, достар, ноутбук. Мама! Не деген ноутбук, но, достар, легион деген білесіздер ма? Игровай ноутбук. Қараңыздар, қалай жалпы тема ма? Қазір қосамыз, күте тұрыңыздар, қоспастан бұрын характеристикасына тоқталайық. Міне, бұл жерде Core i7 9-шы поколение, және де Nvidia GeForce RTX 2060 самый главный игровай ноутбук, достар. Қазір мен жерге қоямыз да, асықпай қосамыз. Мынау ол кнопкасы қосады не, примерно? Клавиатура жанат, как всегда. Бұның ішінде ешқандай да Windows жоқ, достар. Windows-ты міне, мына жерде компьютермен жазып атырмын. 41% болды. Қазір жазылып бітсе, осы Windows-ты маған құямыз да, деп ойын ойнап тексереміз. Сол, достар, басқа бұл ноутбук жайлы не айтамыз тағы да. 16 гигабайт ОЗУ, SSD 128 Windows-қа 1 терабайтный. Неге? Ойын анау мынау типа, видео дегенге. Бұл басқа дым онша қызық нәрсесі жоқ, бұл простой ноутбук, датовой, игровой емес, анда предатор, миллион тұратын ноутбук емес. Игровой ноутбукқа ең арзан баға, нормально енді бағасын айтпай қойын, оны кейін айтармыз. Подготовка Windows дейді, маған Windows бар ма не? Тану күл, тану! Windows бар ма маның? Мен яқты Windows жоқ деп ойлап, яқты Windows жылып, не жазады мен түсінбедім. Оказывается, достар, оказывается, бұл жақта Windows бар екен, Windows. Ләдіне, Windows болса, біздер дейтін, ойын ойнаймыз қазір, достар, нан атмені жасаймыз. Жоқ, бұны атмені жасамайын, жазылай берсін керек болады, е. Ал, достар, ендеше, жазылып біткен соң, қазір, ойындар жазып біткен соң көрсететін боламын кетіру. Бұх! Біздің жақсы көретін ойынымыз GTA 5-ті жаздым, достар, қараңыздар, FPS-ін тексереміз, FPS 100-ден көп қой, дану күлбану, достар, бұнда FPS мен компьютерімде жоқ қой. Бұл жақта қазір өте жоғары настройкалар тұр, бәрі очень высокий тұр, және де двухкратный сглаживание, және де FX-а сглаживаниялар қосылып тұр. Қараңыздар, вертикальный синхронизацияны өшіріп қойдым, көреміз қазір қалада қандай FPS болатынын, е, достар, бәрін анықтап көреміз. Ну, әзірге нормальный FPS болатыр, қараңыздар, клавиатуралар жанады екен, жаңбырда тоже 101 нәрсе FPS. Ну, болады, нормальный, жақсы ғой бұл результат деген. 60 герцовый экранға 100 FPS деген болады. Енді бұған өте ауыр ойындар тексеру керек, достар. Ауыр ойын дегеніміз ол Call of Duty Warzone деген сияқтылар ғой. Қазір солардың бәрін тексеретін боламыз. Қалаға қашан шығады, немесе самолетпен шыққан кезін көру керек қазір. Самолетпен шыққан кезде FPS тоз 100-ден көп болатын сияқты, достар. 100-ден түсіп отқан жоқ қой, көріп тұрсыздар ма? Бәрі керемет болатыр. Вентиляторлары қосылды, нормально. 100-ден түсе ме екен, достар? О, түсті бірет, о, түсіп атыр мәні. Мына жақта түсер екен, өйткені бұл жақта түтін сияқты бір заттар бар.
Және де бұл видеокарта RTX қой, достар, не дегенмен RTX және де Core i7-9 поколение Studio by Harman. О, самолетпен ұшып баратыр, қараңыздар. Самолетпен ұшқанда FPS-ы тоже 100-ден көп, базару нет. RTX, трассировка лучей, дима, сонда, в общем, тема отражения, оно много болатын функциясы бар, сонда ойын жазап, оны да қосып тексеріп көру керек. Но болды, достар, тест, көрдіңіздер, FPS 100-ден көп, керемет FPS-ы бұл деген. Осымен, достар, ноутбукқа обзор бітті. Легион.